Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін біз үй жағдайында өте дәмді және де столдардың сәнін келтіретін жаңа жылдық столға арналған түрлі түсті шариктер жасаймыз. Ең алдымен біздің қатты сырымызды терканың майда жағынан ұсақтап өткізіп аламыз. Сол теркамыздың майда жағынан және де піскен жұмыртқамызды өткізіп аламыз. Бұл шариктерді баршаңызға жасап көруге кеңес беремін, себебі столыңыздың сәнін керемет етіп келтіреді. Барлық жұмыртқаларды өткізіп болғаннан соң, өзіңіздің қалауыңыз бойынша бір немесе екі зубчик чеснокты өткізіп жіберсеңіздер болады. Содан соң үстіне майонезімізді қосып, бір келкі масса болғанша араластырып отырамыз. Бір келкі масса болғаннан соң біз шариктерді жасауға кірісеміз. Ең алдымен азырақ сырымызды алып, ортасына сүйексіз зәйтүнді қосып, дөңгелекше құрт тәріздес етіп, дөңгелекше етіп шығамыз. Біздің тәтті паприкамызға аунатып аламыз. Бұл біздің қызыл шаригіміз. Барлығын аунат болғаннан соң, енді біз жасыл шарик жасауға кірісеміз. Ол үшін ортасына қызыл балығымызды салып, дөңгелекше етіп, оны да дөңгелекше етіп форма жасап, ұсақталған укробымызға аунатып аламыз. Бұл біздің жасыл шаригіміз. Енді күнжіттен жасалған шарик жасаймыз. Ол үшін ортасына ақ балық немесе селедкамызды салып, дөңгелекше етіп, дөңгелекше форма жасап шығып, күнжітқа аунатып аламыз. Біздің күнжітовый шариктеріміз, келесі біздің шаригіміз, ол крабовый палочкадан жасалынған шариктер. Ол үшін ұсақталған крабовый палочкамыздың жартысынан кішкене ғана көбін біздің жаңа сырдан жасалған массамызға қосып, жақсылап араластырып, кішкене ғана майонезіміз қосып, араластырып аламыз. Содан соң одан да шариктер жасап, қалған ұсақталған крабовый палочкамызға аунатып шығамыз. Бұл шариктерді баршаңызға жасап көруге кеңес беремін, себебі дәмі ерекше, өте әдемі. Баршаңызға ас болсын.